2-ci bölüm. 2-ci bölüm ya. Aptasına kaç yıl satasız? 20-25 arası. Kaça sir satasız? Da, ну, со 30-ын шамасы. Ол да. Ең көп алатын Дубай мен Түркия. Сізден бе? Алады рахат бізден. TikTok арқылы. TikTok арқылы. TikTok-та там 5 000 подписчик бар деңізші, бірақ видеоңыз там 5 миллион просмотр атып кетуі мүмкін. Рекорд просмотрыңыз TikTok-та қанша? 2 миллион 800 000. Негізінде вообще тапқан ақшам бұл проект арқылы 2 миллион 500 000. Миллион доллар табу деген как норма. Алдында айтып өткенде 22 миллион просмотр. Бір видеода. Бір видеода. Енді басқа видеолар 15 миллион, 18 миллион. 20 күнде 500 000 подписчик жиналды. 20 күнде. Қарапайым даже, например, дала сыпырса да, таксист болса да, ол адамдарға контент бар. Ана ең үлкені 12 миллионға жетті. Бір видеомен. Бір видеомен ғана тек қана. TikTok-та өзіңді түсірмей табыс табуға бола ма деген сұраққа жауап береміз. Қайырлы күн достар, есім Ұлан Құрманғалиев. Бұл Сала Таңдау канал. Құрметті достар, бүгін сіздерге TikTok саласымен ақша табудың екінші бөлімін түсіреміз. Енді бәрімізге әйгілі, қазір TikTok үлкен әлеуметтік желінің біріне айналғанына. Енді ол жерде ақша да көп, аудитория да көп, жалпы мүмкіндік көп. TikTok қазір ғана тек қана көңіл көтеретін, видео көретін жер емес, ол кәсіпті жүргізетін, саудаңды өсіретін, серіктестер табатын, болмаса өзіңнің бір курсыңды сататын, өзіңді танымал болатын, тікелей эфирлерге шығып, және де жақсы ақша табатын бір әлеуметтік желінің біріне айналды десек болады. Yeah. Бүгін біздің кейіпкеріміз, ассалаумағалейкум. Есіміңіз? Несібелді. Екінші бөлім. Екінші бөлім, иә. Бірінші бөлімнен кейін қалай болды? Бірінші бөлім жақсы. Қанша адамдар оқыды, нәтижелерін көрсетті, Аллаға шүкір. Пока что сол. Аха, бүгін біз сіздермен кей нәтижелермен таныстыратын боламыз бұл кісіні. Өткенде айтып кеткен кісілермен тағы да басқа. TikTok-та өзіңді түсірмей табыс табуға бола ма деген сұраққа жауап береміз. Тура солай миллион, 2,5 миллион, айына 3-4 миллион тауып отқа дейінгі біздің кейіпкерлеріміз келді. Бүгін біз сұхбат беретін болады. Олар тек қана промокодтармен жұмыс істеу арқылы өздері табыс тауып жатыр. Және де өздерінің просмотрлары 10 миллион, 12 миллион, 8 миллионға дейін барған көрілімдер бар. Яғни көрілімі қаншалықты көп, соншалықты жақсы видео өтті деген сөз. Енді 8 миллион таза Қазақстанға көрсетсең, онда жалпы 80%-ға көрсеттім деген сөз. Ал енді әлем бойынша көрсетсең, онда жақсы бір аудиторияны ұстадың деген сөз. Енді өзіңіз енді осы салада үйретіп көрсетіп жүргеніңіз көп болмады, бірақ енді кез келген адам бір саланы үйретіп көрсету үшін сол салада маман болу керек. Әрине. Енді бір қайталап кетесіз өзіңіз енді қалай мамансыз, қалай дәлелдейсіз маман екеніңізді? Бірінші ол Инстаграмнан басталды. Инстаграмға видео жүктедім, одан кейін 7 миллион просмотр жинады. Сосын жаңағындай промокодтар мен реклама ұсыныс келді маған. Сосын мен TikTok пен Инстаграмға бірдей салып отырдым рекламаны. Бірақ TikTok-тан мысалы Инстаграмнан 7-сіне там 50 мың тапсам, TikTok пен 7-сіне 300 мың, 500 мыңға дейін табыс болды. Сосын мен тұрдым да Инстаграмды тоқтаттым да бірыңғай TikTok-қа көштім. Және де TikTok-тың бір жақсы жері кез келген қарапайым адамға просмотр подписчикті береді. Мысалы TikTok-та, Instagram-да просмотр подписчик жинау үшін танымал адам болу керексіз, актер болу керексіз, жұлдыз сондай бір нәрсе болу керек. И болмаса енді бірден ата қоймайды. Иә, ол бірден атпайды. Бірақ креатив мықты болса атып кетеді. Креатив мықты болса атып кетеді. Енді біздің случай енді былайша айтқан кезде әйтеуір құдайымыз қалап 7 миллион просмотр жинап 2 айда 300 мың подписчик жиналып қалды. Қазір енді 350 мың подписчик Инстаграмда. Бірақ TikTok-қа мен көбірек көңіл бөлемін. Өйткені табыс табу жеңілірек, ең бастысы мүмкіндіктері бар. TikTok-тан қанша таптыңыз? Так, егер жаңа промокодты айтатын болсақ, 5,5 миллион. Қанша уақытта? Ол 3 айда. Енді біз бөлек рекламный интеграциялар есептемегенде, реклама мен Инстаграм, TikTok бірге қосқан тоже где-то бір 5-6 миллион ба, сонда енді оны қатты басында есептейтін, қазір есептеп жүрген жоқпын шыны керек. Ал жаңа промокодты көрсеткен ол 5,5 миллион таза Яндекстің промокодымен. Түсінікті болды. Сіз яғни Яндекс жарнама аласыз. Иә, енді смотрите, жаңа платформада промокодтар беретін платформада ол бір Яндекс қана. Ал оның ішінде 20 проект бар. OneFit, Технодом, ChocoFood, қазір де қосылып жатыр, Kinder-дің проекттері қосылып жатыр. Мен оларды салып жатқан жоқпын. Егер оның бәрін салатын болсам, әрине одан да көп ақша түседі. Бірақ мен былайша айтқан кезде Яндекспен бастадым да, енді Яндекспен ғана шектеліп қалдым. Ал енді қаншама адамдар оқып жатыр, олар басқа да рекламный интеграциялар қолданып жатыр. Түсінікті, қазір түсінікті тілмен айтып кетейік. Яғни промокод Яндекс ол қалай ол ақша деген сұраққа. Бұл деген мысалы мен TikTok ашамын. Мен өзіме бір TikTok аккаунт аштым. Мен түрімді түсірсем де болады, түсірмесем де болады ма? Иә, түсірмесеңіз де болады, түсірсеңіз де болады. Енді мен Яндексті жарнамалы бақшылау үшін не істеуім керек? TikTok аштым. Так. Сізде видео түсіріп үйрендім. Енді видео түрімді түсірмей қандай видео түсіремін мен? Енді тура менікіндей түсірсеңіз болады. Мен өзімді көрсетпей телефонның фишкаларын. Инстаграм бәрі солай болды менде. Солай басталды.
Итон бин бир 250 000 подписчикке жеткен кезде барып түрүн түсүрө баштадым. А так менде булай камерага деген катты нем жок сөзүн ашып. TikTok пен 500 подписчик болса, Яндекстин промокодун реклама жасоого болот уже. Ягъни, ол платформага тиркелесиз, сизге 500 подписчигиңиз барма, TikTokта болду сизге промокод берет и рекламаны сала бересиз. Ягъни уже Яндекс кай жарнамасын, сол жарнамалайсың, креативти кай жерге салган кезде сол жерге саласың, промокодту астына коесуң. Сол промокодпен кирген адамдар бирдеге тапсырыс берсе, содан тийин бонус сизге түшөт. 500 теңге, 700 теңге бир промокодту колдонгон үчүн сизге түшөт. Және де бұл жерде бір айта кететін нәрсе, мысалға Instagram пост салған кезде подписчиктің санына байланысты сізде просмотр. TikTok-та там 5 000 подписчик бар деңізші, бірақ видеоңыз там 5 миллион просмотр атып кетуі мүмкін. Яғни Яндекс салған кезде соншама атып кетуі мүмкін. Көрдіңіз бе? Сол жағы әдемі да негізі TikTok-тың, чем Instagram-нан қараған кезде. Instagram-ға саласың, біраз уақыттан кейін аудиторияның несі бітіп қалады, былайша айтқан кезде қаттырекке шықпайды ғой. Ал TikTok сіздің подписчиктен тыс бөлек адамдарға көрсете бастайды. И получается, каждый сіз промокодты салған кезде әртүрлі аудиторияға көрсете береді, көрсете береді. Енді қанша аккаунт аштыңыз осы күнге TikTok-тан? Қанша просмотрға дейін бардыңыз, рекордыңыз? Енді рекорд алдында айтып өткендей 22 миллион просмотр. Бір видеода? Бір видеода. Енді басқа видеолар 15 миллион, 18 миллион. 20 күнде 500 мың подписчик жиналды. 20 күнде? 20 күнде, иә. Ал оған дейін 5 аккаунт болды. 5 аккаунттың бәрі блокқа кеткен. Жаңа бірінші аккаунт менде 470 мың подписчик, 150 мың, 75 мың, 54 мың, ең соңғысы 12 мың подписчик блокқа кетті. Сосын TikTok-тың конфиденциальность жаңағы правиласын аштым да оқып шықтым. Өйткені қаншама еңбек салып, ананың бәріне просмотр, видео жасап-жасап, бәрі былайша айтқанда әумин болды ғой. Блокқа кетті. Сосын бүкілін оқып алдым да, енді келесі аккаунттарды дұрыс аштым да. Ешқандай блокқа кетпейтіндей қылып. А то обал, енді қаншама еңбек салынғаннан кейін қаншама подписчик бар аккаунт сатып жүрсем де әжептәуір ақша болатын еді негізі. Қысқасы, енді сіздің курсыңызды кім алу керек деген сұрақ. Так, бұл жерде кім блогер болғысы келеді, кім кәсібін TikTok арқылы жүргізгісі келеді, енді былайша айтқан кезде бәрі деп айтуға болады. Мысалы өткен TikTok-та қарапайым, даже, например, дала сыпырса да, таксист болса да, ол адамдарға контент бар. Яғни қазіргі уақытта байқасаңыздар, бұрын әдемі көлік, әдемі өмір күшті просмотр жинайтын. Қазір ең қарапайым нәрселердің барлығы ректа жүреді. Яғни адам, адамдар жаңағындай, как сказать, лакшеридан шаршаған ондай контенттен. Шынайылық жақсы көреді. Шынайылық жақсы көреді да, и қарапайым контент далаға шығып, жа малдың артынан малын барып, бадаға барып тастап, одан үйіне қайтып таңғы шайын ішіп отқанын, мынадай анау камераға қойып қояды да өзі. Бүгін таңертең 8-де тұрмын дегендей диктофонмен жазып қояды. Тұрдым, ояндым, киімді кидім, жуындым. Сонда қарап отырады ғой адамдар, сондай видеолар бар. Қарайды. И олардың просмотрлары мықты да, яғни бір адам өзінің өмірін күнделікті TikTok-қа салады дейші. Қарапайым бір ауылдың жігіті жерде ұйықтайды, әйтеуір соның бәрін салады, қол қатты болды деген сияқты ше, ұйықтау ыңғайсыз болды. Әйтеуір бір білмеймін енді, өте ауылдағы үй қарапайым. Стеналар баяғы біздің ауылдағы известный стеналар мысалы да, сол жігіттің өзі сол азвучкамен, біздің тілмен айтқанда сырттан өз дауысымен азвучит еткен, сол видеоны салады, күнделікті соның өміріне қарап бақылап отыратындар болады. Анау не бар ғой, осы Америкада бір грузчик Джеймс па, ұмытып қалдым аты, жұмысқа баратады, машинасы бұзылып қалады, скейтпен кетеді жұмысқа. Сол кішетін ба? Сол кішетін, иә. 60 миллион просмотр, екі күн ба, үш күннен кейін ол TikTok-қа салғанда ұмытып кеткен. Сонымен қыз айтады, папа сізде мынандай миллиондаған просмотр ашық баса, миллиондаған подписчик, 60 миллион ба, сондай просмотр жинаған, сокты рекламировать еткен, ол сок сататын компания, ол адам тауып, машина подарить еткен. Амбассадор қылды. Иә, амбассадор болды. Мен жақында мен даже TikTok-ын ермей тауып қарадым, өзі новыйдан сок ашыпты. А? Өзі бренд ашыпты, өзіне соны рекламировать етіп отыр. Онда бір инвесторлар келді ғой мақта. По-любому, Америка ғой енді. Сок ашық деп. Иә. Сонда сияқты. Былай шыққан кезде жаңағы сөзіңіз аяқталмады, кез келген адамға, кәсіпкерлерге, блогер боламын дегендерге, бизнесін жүргіземін дегендерге, бір өзінің бір брендін жасаймын дегендерге, жалпы барлығына деп айтуға болады. Бір мүмкіндік іздеген адамның бәріне. Иә, барлығына деп айтуға болады. TikTok болашақтың емес осы. Бір-екі жылда нарықты өзгертеді ғой. Мен ойлаймын, даже бір жыл осы алдыңғы 24-те өзгеріс көп болады. Жарылыс болады десеңші. Өйткені қазіргі уақытта TikTok енді әр жыл сайын жаңа жыл өткеннен кейін бүкіл әлеуметтік желі кодтары обновление болады, серверінің исходный кодтары. Және де келесі жылдың планын орындау үшін олар осы жылдың планын аяқтау керек, 24 мысалға жаңа жылға дейін. И байқасаңыз TikTok-та соңғы бір ай, екі айдың ішінде
міндетті түрде өзгерістер болады. Яғни ол не айтады? Келесі жылдың планы бар TikTok-та, определённый. Соған дейін бүкіл осы жылдың планын аяқтау керек те, келесі жылда басқа планмен кіру керек. Мен айтқым келген мына Қытайда болып отқан заттарды айтып отырмын да. Иә, Қытайда енді TikTok миллиардерлер шығып отыр ғой енді. TikTok миллиардерлер енді жаңағы кеше. Бұрын сөзіңіз тағы бөлейін. Миллиардерлер мұнай сатып, газ сатып, мыңдаған адамдар жұмысқа алып, шарт әлемге бір астық сатып, өнім сатып, экспортқа шығарып, логистикасын жөндеп, документтерін жөндеп, мемлекеттермен барып, қарым-қатынас құрып, сөйтіп шығатын миллиардқа. Иә, қазір енді, қазір мынау TikTok стримнің өзі, TikTok стримнің өзі енді андай. Мына 2023 жылдың рекорды, beauty blogger Lee, 28 жастағы блогер, 24 сағат па, 17 сағатта 2 миллиард долларға команда сатқан. 2 миллиард долларға, содан алған өзінің прибылы 255 миллион долларды өзіне алды. Ойлаңыз енді, стриммен 24 сағатта. Ал Қытайда соңғы уақыттағы ең көп жана байып атқандары, доллары, миллионерлер пайда болған ол именно сол стримерлер. Яғни оларды ванхун деп атайды па мына Қытайда. Миллиард жеткен жоқ болар? Енді жаңағы теңгемен жетіп болған жар енді. Теңгемен енді білмеймін мен. Бәленбай миллион долларға сатып атыр енді. 24-250 миллион доллар деген болды қаталасты. Иә, солай да айтуға болады. Енді оларға миллион доллар табу деген как норма. Қазіргі уақытта норма енді. Ал жаңағы кім beauty блогерін 2 миллиард жасаған өзі олар үшін ол. Мына жерде бізде сұрақ пайда болды. Ол Қытай ғой деген. Иә. Ол Қытай ғой, оларда адам көп. Бізде біздің нарықпен де байып атқандар бар ғой. Біздің нарықпен. Біздің кәсіппен, біздің Қазақстанның нарығымен байып атқан адамдар бар. Яғни 250 миллион доллар таппасаң да, хотя бы 10-20 миллион тапсаң да, жақсы ғой. Яғни ол мүмкіншілік бізде де бар. Бізде де бар негізі. Мынау даже байқасаңыз, кино түсіретін продюсерлер Жахан болсын, барлығы стримнен шықпайды. Не себепті? Өйткені киноның өзін TikTok-пен жүргізеді олар. Өйткені кино саласына реклама жасау үшін өте үлкен қаражат жұмсалады рекламаға. Билбордтары, әлеуметтік желі. Ал олар барлығы TikTok арқылы жарнама жасап, киноны үзілімдерін салып, бастаған кезде ешқандай ақша салмай TikTok арқылы киноларын жарнамалап отыр. Өлеңдерді де TikTok-пен хит қылады. Өлеңдерді енді бәрі TikTok деп айтса да болады енді в принципе. Сондықтан қазір мынандай уақыт қой, жұмыстың бәрін қоя тұрып, TikTok просмотр беріп тұр ма? Қоя тұру керек та, TikTok-пен тез подписчик жинап алу керек. Сосын 2024-ке былайша айтқан кезде блогер болып кіру керек. Әрине уақытыңыз бен жұмысыңызға қатысы бар болса, егер бір жерде бір мамандықта жұмыс істеп жүрген, карьераға өжген адам болсаңыз, өз карьераңыз бойынша түсіре берсеңіз де болады. Болады, болады. Мысалы повар болсаңыз, аспазшы болсаңыз, күнделікті жасап отқан тамағыңыз, рецептеріңіз бойынша бөлісіп нетсеңіз де, ертең әйтеуір сырттан бір тапсырыстар алуыңыз мүмкін болмаса, бір кішігірім бір атағыңыз шығып кетуі мүмкін, жақсы бір мейрамханаларға сіздерді шақыру да мүмкін жұмысқа. Жалпы кез келген адам мүмкіншілікті пайдалану керек, ол жерде сіздерден ақы сұрап тұрған жоқ. Және де бұл кісінің курсының бағасы, айтасың ғой, атасының құны емес дейді ғой, тура сондай емес, өте арзан. Иә, қолжетімді 250 мың кәсіпкерлерге, яғни кәсібін TikTok-та жүргіземін дейтін адамдарға. Ақшасы барларға. Иә, кім блогер болғысы келеді, 150 мың теңге, яғни ол жерде сіздерде жеке наставник болады, бір ай бойы үй тапсырма береді және әр аптаның понедельник сайын менімен жеке зум, яғни разбор болады. Одан кейін 50 мың деген. Одан кейін 50 мың, олар енді Инстаграмда подписчиктері бар, уже контентпен жұмыс жасайтын адамдарға олардың ақпараттары бар. Олар келеді да, яғни просмотр, подписчик жинаудың алгоритмін қарап алу үшін ешқандай кері байланыссыз 50 мыңдықтың сатып алады да, ары қарай өзі жұмыс жасап кете береді. Түсінікті болды. Енді осы жерде кейстерді шақырайық. Солармен танысып өтсек. Кейсіміз, ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Ғазиз аға деп атай берейін ба? ғазизет дей берейін ба? Жоқ, ғазиз аға деп айтайын. Ғазиз аға. Жасыңыз қаншада? 47-ге толды. Айналысатын салаңыз? Ет саласы. Қанша жыл болды? 4 жыл. Жалпы кіргеніңізге 4 жыл болды ма? Иә. Бұған дейін ше? Оған дейін ет саласында болған жоқ. Мен сізді өмір бақи етпен айналысады деген емес пе? Мамандығыңыз қандай негізгі? Заңгер. Заңгер? Қай жақтыкісіз? Тараз. Тараздікі. Ғазиз аға, қазіргі уақытта әлеуметтік желімен ет сатасыз, дұрыс па? Иә, иә. Оның ішінде TikTok-пен. TikTok арқылы. Инстаграм ше? Инстаграмда бар. Инстаграмда бар. Қазір жылқыдан бастайықшы. Аптасына қанша жылқы сатасыз? Қазіргі кезде 20 мен 25 тараз. Қанша сиыр сатасыз? Аптасына ма? Күнделікті 2 бас пен 7 бастың арасында заказға байланысты ғой. Ну, приблизительно так не қылып айтсақ та, ну, сол 30-ның шамасы. Ол да. Қойшы. 30.
қой қа сатып атқан жоқпын. Қой құрбан айтып өтпетті. Тауық тауық сатып бастар ма? Жоқ, жоқ. Былай аптасына сонда 20 жылқы бір 30 сиыр сонда 50 бас сатып отырсыздар ма? Иә. 50 бас. Енді бұрын қанша сатып жүрдіңіз әлеуметтік желіге дейін? Әлеуметтік желіге дейін мен жалпы мен бірінші бастамасым бие саудан болды ғой. Саумал қымыз қылып. Сөйтіп жүріп, өзінің өзі жаңағы бордақланатын малдар болды. Сөйгізде енді сатам деп шыққан кезде енді аптасына, екі аптада біреу шығар, бір жыл шығар. Сиыр малын тоже примерно аптасына. Ол кезде кімдерге қалай табатынсыз сіз алушыларды? WhatsApp арқылы чаттарға тарататын, группаларға тарататын, туысқандарға айтатын, басқа жаққа тастады деп айтатын. Сөйтіп шама келгенше солай не қылып отырдық. Кейіннен Аружан қызым бар, солар әлеуметтік желіге шығайық деп, әлеуметтік желіге шыққаныма көп болған жоқ, бір жарым жылдай ғана болды. Бір жарым жылдың ішінде, құдайға шүкір, қазір TikTok-ымызда 30 мыңға жуық таза, былай айтқан кезде, таза клиенттер деп айтсақ та болады. Instagram-да 67 мыңдай бар ау деймін. Енді TikTok-тың алдында мен оны көп түсіне бермейтінмін. Кейіннен TikTok-та мынау несібелді бауырымыз бар. Сол бауырымызбен хабарласып, одан жаңағы сабағын алып, кеңесін алып, қалай жүргізсе болады екен, қандай жаңағы өтімді видео деп айтылады ғой енді. Қандай өтімді видео жіберсе болады, қандай сатылымға қолайлы адамға түсінікті болатындай қылып келтіретіндей қылып соны сөйлеп, сол видеоларды түсіріп, сол TikTok-қа енгізіп, сол TikTok арқылы былай айтқан кезде сауданы көтердік деп айтсам болады. Былай айтқан кезде енді 1-2 есе, 3 есе емес, 50-100 есе. 50-100 есе. Аптасына өткені қазір сіздікін былай санасақ 200 бас кетіп жатыр екен. Қоралы қалай сиыр тауып отырсыз ба? Жылқыларды сойып. Бұл жерде қазір мысалы мына не болғаннан кейін, осындай тапсырыстар болғаннан кейін ол жалғыз адам үлгере алмайды. Сондықтан да қасыма осы бұрынғы осы салада келе жатқан жігіттермен бірге қосылып осы сатылымдар жасап. Команда болып отырсыздар. Команда болып отырсыздар. Оңай емес, иә. Команда болып отырсыздар. Аптасына 40-50 бас. Так, құрметті достар, міне енді клиент таппай жүрген кәсіпкерлер болады ғой, жастарға әсіресе. Клиент жоқ, TikTok жүргізе алмаймын. Жалпы қалай не сатуға болады? TikTok-та клиент жоқ дейтін адамдарға қарапайым еттің өзін. Құдайға шүкір, бұл жерде тек қана мен сатам, менен алыңдар деген келмейді. Мен ойлаймын, мынау көрермендерге айтатын болсақ, қазіргі адам жалқау ғой. Адамдарға условия создавать ету керек. Ол кісі телефон арқылы заказ сізге берді, сізді тапсырысыңызды қабылдайтын оператор қыздар бар, мысалы специально. Олар журналға түсіріледі, журналдан ол ет сойылады, сол санына байланысты, килограммына байланысты. Сөйтіп ол үйіне дейін жеткізіп беріледі. Есігіне дейін? Есігіне дейін кіргізіп, бұлай кіргізіп береді. То есть условия создавать ету керек, тек қана мен сатамын, менен алыңдар, ал ары қарай не жоқта ол магазинге келу, қазір магазинге келуге, базарға баруға қазір уже көп адамдар ерінеді. Сондықтан да осы қазіргі мен айтар едім, осы кәсіппен айналысам деген кісілерге мынау TikTok-ты қолға алу керек. TikTok деген үлкен күш. Осы TikTok арқылы мен алдында сенбейтінмін, ойламаппын да, миыма да кірмеген. Осылай сатылым бола алатынына көзім жеткеннен кейін айтып отырмын. Және де тек қана оны бәр нәрсені жаңағы орысшалап айтсақ, кешірім сұраймын, подчерёдность дейді ғой. Мысалы видеоны дұрыс видео салдың, адамға жеткілікті қылып түсіндірдің, оны ары қарай енді сату үшін не істеу керек? Сатылды, үйіне жеткізу керек, оған төлемақыны жағы әртүрлі төлемақымен төлейтіндей ыңғайын жасап беру керек. Кез келген банкпен. Кез келген банкпен. Біреуде ақша жоқ болып жатса, Каспи кредит арқылы ала беріп, мысалы ол енді меніңше сол ыңғайлық жағы, условия ғой. Қызмет көрсетуге әдемілеп қызмет көрсету. Иә, сапалы қызмет көрсету. Және де сапалы ет сату. Мысалы біз ет сатып жатқан кезде де әйтеуір тығу емес десеңші. Тығу емес. Ең бірінші мақсат адамның мынау
бизнестің жүрегінде. Енді олан сіз білетін шығарсыз, енді бизнес жағында көп салада білесіз. Ол бір ғана сатып емес. Ол сізден сатып алған адам сізден әр қашан алып тұратындай және басқаларға да жаңағы сарафанный радио дейді, жаңағы басқаларға да тарататындай. Сіздің өніміңіз дұрыс екен, сапалы екен, адам ол басқа жаққа бармайды. Басқа жақта бағасы арзан болса да, ол үйреніп қалған адам ол сізден ғана алады. Таза жегісі келеді ғой. Таза жегісі келеді. Одан кейін сол сапада, бәрі сапада тұр. Сапалы ет сатпауға тырысу керек. Енді басқа да бизнес қой, енді басқа қайсында болса да сапалы көрсету керек қой қызметті. Бағаға лайықты. Бағаға лайықты қылып, иә, ол қазіргі адамдарға мысалы қазір вакуум деген шықты. Біздің қазақиңдер енді Аллаға шүкір Түркияда, Дубайда, жаға мынау Лондонда кеше специально Лондоннан мен магазиніме бір кісі іздеп кепті. Лондоннан көріп мені, сол келіп, сізбен көруге бола ма, менімен бірге суретке түсіп, иә, сөйтіп өзінің видео отзывын жасады, оны да мен жаңағы әлеуметтік желіге бүгін жаңа ғана қойдым, бір сағат бұрын. Мысалы, осындай қызық нәрселер солар айтайын деген, сол қазір вакуум арқылы алып кетіп жатыр біздің еттерді. Сол қазір мысалы мен уже вакуумдап қойдым, вакуумдап сыртқа қажып жіберсем болады дейсіз. Сыртқа жіберіп уже алып жатыр адамдар. Ең көп алатын Дубай мен Түркия. Сізден бе? Алып жатыр ақыры бізден. TikTok арқылы. TikTok арқылы. Енді сұрақ жоқ. Уже экспортқа кеттім десеңші. Енді ол кісілер жаңағы өздерінің туыстарын, таныстарын айтады, ол кісілер келіп алады, жаңағы алдына звондап қояды, маған жаңағыдай 10 қазы керек, 20 қазы керек деп, одан кейін жаңағы сүрлінген етті жаңағы вакуумға салып, жылқының етін. Оны жаңағы не қылғанға, енді былай айтқан кезде көбінесе қазылай кетіп жатыр. Стримға шықпайсыз ба? Стримге міндетті түрде шығамын. Бұл өте қызық дүние, өзім үшін қызық. Алдында ұялатын. Кейіннен бұл стрим болғанда, бұл жаңағы ана бір-бірімен атысу емес, ал стрим болғанда менде жаңағы тікелей эфир. Тікелей эфир арқылы мен алдыма столыма жаңағы жайып қоямын еттерді. Мынау бір жинақ, екі жинақ, үш жинақ. И соларды жаңағы адам тікелей эфир арқылы етті көріп отырып, сон таңдайды қайсысы керегін. Сөйтіп сол тікелей эфир арқылы алады, оны пакетке салып, көзінше рахметін айтып, жаңағы Аллахым бұйыртып жегісін деп, жақсы батамызды беріп, жаңағы степлермен пакетіне атыңыз жөнін жазып, бағасын жазып, уже сразу неге дастапқа кете береді. Келесі дайындап тұрады, оны өте береді. Былайда бір неде шыны керек, ең көбі 2 сағаттың ішінде бір тікелей эфир арқылы 3 не саттым, сиыр саттым, 3 бас сиыр. Тікелей эфирде. А так постоянно бір-екі бас. А так кішкене көбірек отырсаң, ол сатыла береді. Иә, просто ана жерде 24 сағат отырып көрсеңші. Ой, қой, не ол? Олай емес. Енді бұйырғаны, енді 2 сағат жетілікті. Сізге не сату керек енді? Морозилік сату керек. Морозилік сол еттерге ма? Артығымен алып отырсаң, морозилікке саласыңдар. Енді ол да бұйырдық, енді жақыннан бастап, мынау коптильный аппарат жасатқыздым. Коптильный аппарат арқылы жаңағы капсит етіп кеше біріншісін көрдік, көңілімізден шықты. Жаңағы енді соны Аллахым бұйыртса, осы бір аптада уже бізде жаңағы копченый былай айтқан кезде қазы, копченый жылқы еті, копченый сиыр еті, копченый тауық еті болады. Болады. Онда ағамыз өзімізге бір сұхбат жасау керек екен, ондай алла берсе. Бұл кісі бізге жазыпты, өкінішке орай біз қарай алмай қалдық. Өйткені көп адам жазады, көп адам береді. Түсінемін ғой. Ютубтың арт жағында негізі номер бар, соған жазсаңыз тікелей жауап берер едік. Енді бізден мықты жұмыс істеп отыр екенсіз, мойындаймыз. Стримға шығып бүйтіп бір сағатта үш сиыр сатсаңыз. Бұл жерде енді андай ғой, бір кәсіп жастарға бір не айтыңызшы, бір ақыл айтыңызшы. Осы әлеуметтік желіні біліп тұрып пайдаланбай жүргендер бар ғой жаңағы. Енді мен айтар едім жаңағы қалай айтсам екен, ең бастысы әлеуметтік жерде әлеуметтік осы TikTok-ты пайдалана отырып жұмыс істеу керек, ақша табу керек те, ұлттық қиыншылығы жоқ. Бар керегі осындай орындық, алдына телефон, сөйтіп интернет.
басқа ештеңке керек емес. Кетті десекші. Иә. Қандай товар сатса, любой товар сатуға болады. Ол киім саласында болсын, аяқ киім саласында болсын, ол жағы ет болсын, жағы пирожный болсын, любой нәрсең де, пирожкиң болсын да. Айтқан кезде үйде отырып пирожки жегісі келіп заказ бере береді. Точно айтамын. Сондықтан да бұл жерде ерінбеу керек және де дұрыс білім алу керек екен. Осы білімді мен осы TikTok арқылы сатылым жасап жатқан, стрим арқылы, прямой эфир арқылы сатып жатқан оның бәрі шыны керек несібелді деген бауырымызға мен мына алғысымды айтқым келеді. Дегенмен сол жігіттің кеңесі бойынша, оқуы бойынша көзім ашылды десем болады. Қазір тоқтай алмай отырмыз. Иә, былай айтқан кезде қазір уже мысалы штатымыз үлкейіп жатыр. Бұрында бір ғана водитель болатын, қазір уже екі водитель үлгермей жатыр. Уже үшіншісін алу керек. Сол екі водительдің өзі почти түнгі 12-1-ге дейін жүреді. Енді біздің көріп отырған біздің кейбір клиенттеріміз болса біледі, естерін тоқылдатып 11-12-де біздің водительдер келіп тұрады. Біз кешірім сұраймыз, алдын ала заказ көп, осындай болып жатыр деп. Жұмыс істей бер, білу керек, оны дұрыс қою керек. Және де түк қиыншылығы жоқ. Бұл жерде тек қана адам дұрыс сапалы кеңес алу, сапалы білім алу, TikTok'ta қалай жүргізу керек. Айтқанды бірге бір істеп. Иә, өнген соны жасау. Ол сөйлеу, сөзбен мықты болу басқаша. Бірден бола қоймайды ғой. Бірден бола қоймайды, бірақ көп уақыт кетпейді. Иә. Көп уақыт кетпейді дегенмен қазір TikTok'қа таргет қосылды білесіз, иә? Мысалы, сол арқылы мен тез өзің былай айтқан кезде өзің көрермендерінде өзінің жағы тұтынушыларды тауып алу өте қиын емес қазір. Бұрындағыдай газетке шығып, бір нәрсе емес, телевизор емес. Әшейін мына TikTok деген үлкен күш, ол бәрі қарап отыр. Тек қана енді мен тек қазақ тілінде ғана жүргізіп жатырмын. Енді қазіргі мына жастардың кеңесі бойынша және сұрау бойынша енді екі тілде жүргізем деп отырмын. Орысша, қазақша дегенмен бізде мен саламда, ет саламда тек қана қазақ жемейді, енді орыстарда жаман жемейді екен. Оларда қазір жылқыны қатты жақсы алады. Орыстар негізі ресейлер жемейді. Енді біздің местный қазақ орыстарымыз жақсы жейді. Сондықтан да екі тілді де қолдануға тура келіп тұр. Біз әлі бір қандай деңгейге, бір керемет деңгейге әлі жеткен жоқпыз. Әлі асыл дия тауларымыз әлі алда деп есептеймін. Аллахым бұйыртса, осы әлеуметтік желі арқылы танымал болып жатырмыз. Кейбір жерде де көп жерде танып, сіз суретке түсуге немесе келіп амандасып, сіз TikTok-тағы аға емессіз ба? Ет сататын Ғайыз аға емессіз ба? Точкамен сату етіп мүмкін емес қой? Жоқ, менде өзімде екі дүкенім бар. Мысалы, мен сізге былай айтайын, иә? Бір дүкенімде бір сиыр әрең өтеді азаннан кешке дейін. Бір дүкенімде ол сиырды 3 күн сатады. Міне, ал мен әлеуметтік арқылы, мысалы, бір күнде 3 бас, өте точно сиыр етінен, да? Сиыр етінен, ал жылқыдан 2 бас. Кемі. Ал енді уақыт болмайды неге шығуға, тікелей эфирға. Тікелей эфирға шықсам, мысалы, 3 емес, уже 5 бас болады. Жылқыдан 2 емес, 4 бас болады. Көзімізді ашып кеттіңіз біздің. Өте жақсы. Мен сол жастарға сіз айтқандай тілеп отырмын. Мен айтар едім, ойланбай TikTok арқылы сауда, тек қана TikTok-қа ғана не қылмай, басқа да әлеуметтік желілерді қолдана отырып, жалпы жан-жақты болған дұрыс қой. Бірақ жағы сауда жасау қазір өте оңай. Рахмет. Бұйыртса, сізбен жеке бір сұхбат жасайын бұйыртса. Аллахым бұйыртсын. Жұмысыңызға берекет тілеймін. Жақсы күндерде жетсін. Өте керемет бір кеңес айтамын. Бәріңізге тілейтін, үйлеріңіздің еті үзілмесін. Болды. Ет жейміз Ғайыз ағадан. Келесі кейіпкерімізді шақырайық. Сұхбатымызды жалғастырайық енді. Ғайыз ағадан кейін екінші біздің кейіпкеріміз, ассалаумағалейкум, есіміңіз? Уағалейкум ассалам, Ғази. Ғази? Ғазиз ағаның інісі емессіз бе? Жоқ. Ұқсайды екенсіз. Қай қаладансыз? Өзім Балқаш қаласынанмын. Жасыңыз? 25-те. Немен айналысасыз? Қазіргі таңда блогермін ғой. Видео. Мамандығыңыз? Мамандығым инспектор. ТБ еңбек инспекторы. Бұрын ғой. Бұрын. Қазір сізге бір сұрақ қой. Бұрын кәсіппен айналыстыңыз ба?
Бұрын ойда жүрген негізінен кәсіп айналысу, бірақ айналысып көрген жоқпын. Рекорд просмотрыңыз TikTok-та қанша? 2 миллион 800 мың. Ең мықтысы? Ең мықтысы. Ең төменгісі? Ең төменгісі 10 мың, 9 мың сондайлар ол. Түсінікті болды. Подписчиктер, жазылушылар саны? TikTok-та 70 мың подписчигім бар, Instagram-да 21 мың подписчигім бар. Instagram-да көрілім саны қанша? Көрілімі 900 мың. 900 Instagram'dan da cini aldınız mı? Cini aldım. Yani promokod ben tapıştırdınız mı? Tak, niye? TikTok arkalı promokod ben tapıştırdınız mı? Taptım, taptım. Kaça taptınız? Негізінде промокод арқылы ең көп тауып отқанымса промокод арқылы ғой. 1 500 000 тауып отырмын сонымен. Промокод арқылы. Ол қайсысын жарнамалап? Яндекс сайтынан. Енді бұл айтқан сөзіңізге дәлел келтіре аламыз ғой? Кадрлармен, скриндармен. Иә. Қоя аламыз ғой бәріне? Иә, қоя аламыз. Түскен ақшаны көрсетеді ғой жерде. Ешкім-ешкімді алдай алмайды. Қазір кіріп қарап тұрса біз енді көріп шығамыз. Сіздер үшін өшіріп кадрмен қоямыз. Яндекс сайтынан. Имен Яндекс сайтынан. Бұдан да басқа проектілердің ақша таптым. Негізінде общий тапқан ақшам бұл проект арқылы 2 миллион 500 мың. Одан да тапқам, әлі ол ақша обработкада тұр. Шешіледі жақында. Бірден түсе қоймай ма? 15 күннен кейін түседі. 15 күннен кейін түседі. Тексеріліп түседі. Түсінікті болды. Енді TikTok-ты үйренгеннен кейін Instagram-ды тура солай жүргізіп жатсаң, или екі бөлек дүние ме екен? Негізінде Instagram қазіргі таңда TikTok-та просмотр жинау өте оңай. Атақты болу. Атақты болу. Атақты болу оңай. Ал Instagram-да? Instagram-да кішкене видео салу керек, еңбектену керек. Ұзақ уақыт. Ұзақ уақыт. Бірақ ода Instagram-да бірақ жақсы негізінде Instagram-да жақсы. Instagram-да жақсы. Жақсы. TikTok-та жеңіл. Жеңіл. Өзіңіз түсесіз бе, өзіңіз түспейсіз бе? Өзім де түсіремін. Өзім басында қорқатын болғанмын. Бұрын YouTube канал ашам ба деп сондай ойлар болып жүрген. Әлі де бар. Бірақ ойлар. Ойлар бар. Со енді қазір TikTok-ты бастап атым, Instagram бастап атым, енді YouTube-ты қолға аламын ғой. Блогер болу қалай оңай ма екен? Бұйыртса қазақ тілді контентті қолдау керек қой енді соны. Блогер болу қалай оңай ма екен? Оңай. Білсең. Білсең. Адамға байланысты ғой. Несібелі бауырымыздың шәкіртісіз. Аха. Кеңес бересіз бе? Курстан. Кеңес беремін. Үйреніңіздер, блогер болыңыздар, өздеріңізді дамытыңыздар. Бұл курс деген жай курс емес, бұл сіздердің өзіңізді лишний бренд дамытуға, немесе товар сатуға, соған вообще көп-көп мектесі. Қосымша табыс табуға. Қосымша табыс табуға. Енді сұхбатыңызға рахмет. Ризамыз, жұмысыңызға береке тілейміз. Айтқаныңыз келсін. Сау болыңыз, енді кәсіп істесеңіз енді оңай істейтін шығар, енді кәсіпке кірсеңіз. Бұйыртса, бұйыртса. Ғазиз ағаны жаңа естідік, шок болып отыр. Жібере алмай отырмыз да. Келесі кейіпкерімізді шақырсақ, рахмет, жолыңыз болсын. Үшінші кейіпкеріміз, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мадияр болады есімім. Жасыңыз? Жасым 30-да. Қай қаладан? Қарағанды қаласынан боламын. TikTok, Instagram? TikTok, тек қана TikTok. Кәсіпкерсіз бе? Жоқ, кәсіпкер емеспін. Блогерсіз бе? Блогер, блогер да емеспін деп айтуға да болады енді. Көлеңкедегі блогерсіз бе? Сол айтуға болады, өзімді түсірмей, осындай. TikTok-та қанша жазылушыңыз бар? Жазылушыларым қазіргі таңда 18 мыңнан артық асады. Көрілім саны? Көрілім саны ең үлкені 12 миллионға жетті. Бір видеомен ғана тек қана. Ол қандай бір күшті видео ма? Жоқ, айтарлықтай видео емес. Күшті деп те айта алмаймын. Ол әлеуметтік желі. Жаман деп те айта алмайсыз. Жаман да деп те алмаймын. Өзімнің салама байланысты. Өзім салада жұмыс істеп жүрдім, сол салада түсіре бастадым. Болды. Тапқан табысыңыз TikTok-пен? 2-3 айда тапқан табысым өзімді түсірмей 850 мың теңге және өз жұмысыммен бірге араластырдым мен оны. Қосымша. Қосымша, иә, кешке дейін жұмыстам, 1-2 сағат күніне көңілін бөліп тұрамын. Бұны көрсете аламыз ғой? Әрине. Дәлелді дәлел бар ғой. Әрине. Біз қарап шықтық, құрметті достар. Тағы да қайталай берейін. Сіздер үшін осы жерде қалдырып кетеміз. Промокодпен ба? Иә. Яндекс-те? Яндекс-те ғана емес, ол жақта неше түрлі проекттер бар. Енді в основном қазір сол уақытта жақсы период әкеп жатқан Яндекс-те болды. Әлі де ғой? Әлі де. Әлі де. Жаңа да біз қарап жатырық, көп адамдарда әлі де жақсы. Одан кейін бұл жерде мынандай ғой, мысалы бір кісі кіріп бір саламен ақша тапса, соны басқасын айтса, бәрі басқасын көрмейді. Сонымен ұра береді де бәрі. Ол да бар, иә. Өйткені шыны керек, курьер Алматыда көп. Иә. Жалпы Қазақстанда көп шығар қазір. Тапсырыс беру өте күшті. Одан кейін Магнумдікі бар ма екен? Үйге тапсырыс беру. Магнум емес, басқасы бар. Басқасы бар. Басқасы бар, иә. Рекламалар өте көп. Ол тамақтан бөлек әр кино көру болсын, музыка тыңдау болсын. Иә, сосын не бар тағы? Жаңағы доставка тамағы, жаңағы продуктылар жеткізіп беру. Олар көрермендерге, мысалы, қолданған үшін олар скидка алады. Сол промокод арқылы сен ақша табасың. Получается win-win дейді ғой. Адам да ұтып тұр, сен де ұтып тұрсың бұл кезде.
курс жайынча кішігірім бір отзыв. Отзыв оқу керек. Мен бұл курс, курсқа қызыққаным личный брендті дамыту болды. Әр кәсіпкер болатын өзімде ойым бар. Неден бастауға тестировать етуге ол өте жақсы да. Мысалы бір сразу үлкен объемда бір затты алдықпай. Бірінші өзім TikTok-ты дамытып, өтемі өтпей ма көресің. Зато үлкен ақшаға жаңағыдай сен не істеп жатпайсың да, өшіп кетіп жатпайсың да. Сонысы жақсы. Тестировать етуге болады да. Ризасыз ба? Ризамын. Кеңес бересіз ба? Кеңес беремін бәріне. Сұхбатыңызға рахмет. Жақсы. Так, құрметті достар, кейс бізде негізі өте көп, бірақ енді ауа райына қарай, қолайсыздығына қарай қазір өздеріңіз де көріп отырсыздар. Қар, боран, жолдарда қалқабат болды, көп адам келе алмай қалды. Шақырып сұхбатымызды жалғастырайық. Жайында бұл кісі айтып өтті ғой, жаңа Қытайда эфирмен 250 миллион доллар дедіңіз. Иә. Енді осы жерде Ғазиз аға жасы 47-те 2 сағатта деді ғой. 1 сағатта, 2 сағатта 3 сиыр сатыпты. 3 сиыр 2 сағатта. Егер 24 сағат отса, онда 2 сағатпен есептесек, 12-13-ке көбейтсек, 33 сатам ба сонда? Сатады ғой енді. Енді салыстырмалы түрде былай қарасақ, сонда 24 сағатта Ғазизаға отырса, егер жаңағы Қытайдың блогерлері сияқты, кем 30 бас сиыр немесе 20 бас жылқы сата алады бір күнде. Иә. Оған кіруге уақытым жоқ дейді, және де и так жақсы жүріп жатыр дейді. Бірақ енді бұл әлі каталогым емес дейді. Каталогым емес. Ол кісілер жаңағы стримға кіреді ғой, мен де кіремін. Енді үлкен кісілер білмейді да, мен айтамын, мынаны айтпа, былай деп жазба деп. Стримға кіреді, мен де бірге кірем, сол жаңағы номері бар, пышақты қояды, мен сразу WhatsApp қояды, ананы алып тастап, мынаны алып тастап деп, а, все хорошо деді, сөйтіп, олар кәдімгідей үйреніп алды да стримді. И сойылған малды жіліктеп қояды да, стримді қосады да, мына жақта машина тұрады, отправкамен сатып жібереді да, стрим сөндіреді, сау болыңыздар болды. Негізі одан да көп жасауға болатын еді. Қытайда болып отқан жағдайлар жалпы біздің Қазақстанда дәл қазір қысқаша айтқан кезде болып жатыр. Егер сіздер жаңа көріп, ол Қытай ғой. Қытайда өйтіп сатылатын шығар. Қарапайым етті сатып отса, яғни бұл кісі де айтады, кез келген дүниені сатуға болады дейді. Негізі иә, любой нәрсе. Екі дүкені бар адам, енді қараңыздар, бір дүкені біреуін бір күнде сатса, екінші дүкен 3-4 күнде сатады дейді бір сиырды. Ал енді қазір енді дүкен уже керек емес, жауып тастаған шығар уже бұл кісі. Енді бірақ бренд үшін қалдыруға болады. Бренд қой. Бірақ енді қазір бір TikTok-пен 29 мың аудиториясымен, мен білмеймін, әңгімем жоқ. Просмотрларды дерзкий ғой, миллион, просмотрларда миллион, асым, бәрін түсірдік қой, короче, не бар, бәрін. Айтам, былай деймін, все, давай түсірдік. Қағыда кейстарыңыз келе алмай қалғандар бар ма? Иә, біраз келеміз деп айтып еді, 4-5 адам, олар келе алмай қалды. Жаңа жыл қазір, как его, шаруалармен, скорее всего. Қосымша енді курс алған адамдарға не сыйлыққа беремін дедіңіз? TikTok таргет. TikTok таргет деген бар қазір. Осы буквально бір-екі ай бұрын шықты. Яғни ол жерде Instagram таргет жібереміз ғой. Содан 10 есе арзан. Яғни 10-15 долларға 100 мың показ береді. Енді клик, лид вообще копейки ол жақта. Сондықтан бұл сабақтан басқалары 300-500 мыңға сатып отыр, мен көрдім. Енді сізден келген адамдарға TikTok таргетті осы біздің сабақпен TikTok таргетті бесплатно беруге дайынбыз. Енді әңгімені созбай ақ қояйық. Қысқасы, жалпы сізді алдында да көрсеттік, бүгінде мына кейстермен көрсеттік, дәлелдедік. Жалпы бұл кісінің айтуы бойынша TikTok пен стриммен сауда деген бұл бұйыртса алдағы осы 2024-те, 2025-те жалпы алдағы жылдың бір үлкен сауда алаңдарының бірі болады. Алла қаласа, мен жаңағы біздің президент Тоқаев мырзамен TikTok-тың директоры осы жазда кездесті. Енді соған қарағанда содан кейін TikTok-та көп обновление болды. Енді Алла қаласа 2024-те маркетплейс қосылатын болса, енді біздің Қазақстанда бір күнде доллары миллионерлер, стримерлерді күтеміз енді Алла қаласа. Олар енді ішіндегі біреу жаңағы өзіңіз айтқан Сампо бауырымыз. Иә, Сампомыз енді бұл енді менің ойымша 2024-тің бір суткада миллиард доллар табатын стримері деп ойлаймын. Өйткені бұйыртса Алла қаласа. Өйткені Қазақстанда стримерлер практически жоқ, бірақ стример бар, Сампо. Енді бір отырғанда 50 мың адам, енді өте көп адам эфирде отырады. Ал қытайлықтар тура сол эфир арқылы жаңа маркетплейс Қазақстанға келетін болса, енді 2024-тің бум жаңалығы сол Сампо болады. Бір күнде бәленбай миллиард тапқан дегенде. Алла қаласа, өзіме де қызық негізі. Сондықтан 2024-те көреміз енді. Сампо бауырымыз бізге сұхбатқа шақырды. Сампоға жіберіңіздер осы видеоны міндетті түрде. Кесіп жіберсеңіздер. Қысқасы 2024-тің жалпы кәсіпкерлердің қай направлениеге кету керек деген. Кеше де мысалы TikTok-тан бір видео көріп қалдым. Кеше Instagram-ға да айттым. Базардық точканы жабыңдар дейді. Ойынша киім сататындар дейді. Енді бір өзінің точкасын жауып жатыр екен. Сауда жоқ дейді. Елдің бәрі жа Pinduoduo-дан, аяқтан-аяқтан К
kim qalay satuğa болады? Ол интернеттен сату керек дейді ол жігітте. Да. Үйде отырып сатқандар да сауда бар дейді, интернеттен сатқандар да сауда бар дейді. Pinduoduo да сауда бар дейді. Базарда сауда бұрынғыдай емес дейді. Не, Қытайдың өзінде базарлар пустой ғой қазір. Қытайдың өзінде, яғни олар бірыңғай TikTok, стрим бәріне жатып алған. Оларда ол нәрсе баяғыда дамып уже былайшылған кезде. Осыдан 7-8 жыл бұрын ана биткоин неткен кезде біреулер жалған ғой енді. Биткоин алықпаңдар, алықпаңдар деп көтеріп кетеді. Қазір несібелі бауырымыз өзінің 50 мың, 150 мың, 250 мың теңгелік курсын сіздерге жалынып отыр. Алықпаңдар, алықпаңдар. Мен өзімнің алыптан нарықтың тілі болады деп. Бұрса осы арқылы сауда жасалады, осы арқылы кәсіп жүреді. TikTok қазір мүмкіндік беріп тұр біздің Қазақстанға. Ертең ол мүмкіндіктен де, яғни просмотр тез көтеріліп кету жағы азайып қалуы мүмкін екені. Біздің алгоритм мен басқа жақтыкі мүлдем бөлек деп отырсың. Әрине, ол жақ басқа мемлекеттердің TikTok-тары вообще басқаша. Қытайдікі басқаша. Соттар енді құрметті көрермендер, қақсатпай, зарлатпай курстарын алыңыздар, номер төменде тұр. Видеоны алса лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, достарыңыз, туыстарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ұлан Құрманғалиев, Сала Таңдау каналы. Сау саламатта болыңыздар. Есімелі бауырымыз, сау болыңыз.